Жалқытып сағым бауларда, наурызым келді барманға, наурызым келді бар жанға. Ұлыстың ұлы күні айтылатын наурыз жырының бірі осылай басталыпты. Күнмен түннің, қыспен жаздың тіпті, жақсылық пен жамандық атауының теңескен шағы аз наурызда келді жадырап. Ақпанның қарлы тоңы кетсімен көңілде ерекше бір үміт оты ялай түскенде. Қиын қыстаудан аман есен шықтық па деген жеңілдеген жылы сезім. Сәлематсыздар ма? Ұлыстың ұлы күнінде жұртшылық ырымдап жаңа іс бастаған деседі. Сәтті болады деп сенген. Сол үрдістен озбай бізде экономика деген үлкен құрылымда болып жатқан тың серпілістер туралы айтуды жөн көріп отырмыз. Экономика. Материалдық игіліктерді өндіру, айырбастау, бөлу және тұтыну үрдісі кезінде адамдар арасында пайда болатын өндірістік қатынастар. Әрине бұл жалпылама түсінік қана. Тек қаржы деген дүние өндіріс болған жерде көбейетіні ол рас. Ендеше, дайын өнім өндіріп, оны өзге елдердің нарығына шығарып келетін кәсіпорынның жұмысы туралы айтпақпыз. Мониктерді ашылған кезде зауыттың көлемі 8000 квадрат болған. Бүгінгі күнге қарасақ 19000 квадратный метрге өсті мысалы. Ол не деген сөз? Әр жыл сайын біз осы табылған табыспен зауытымызды көркейтіп отырмыз, инвестиция қосылып отыр. Адам саны басталған кезде 36 адаммен бастағанбыз 2012-де. Бүгінгі күнде 180 адам жұмыс істейді. Толығымен. Диас Құрмашев Тексан деп аталатын компанияның бас директоры. Кәсіпорында ашуда шетелдік инвесторлардың қатысқанын жасырмады. Осыдан 4 жыл бұрын көздегені көркем болған бизнес өкілдері көкейдегі армандарын осы наурыз айында іске асырыпты. Осы LED светодиодтарын өзіміз шығара бастадық. Бұның бүкіл дизайны, пластикасы, темірлері, дроссельдерін бәрін өзіміз осы зауытта жасаймыз. Жарықты диодты лампочкалар, көше шамдары, оларға қажетті сымдар, қондырғылары, өрт сөндіру жәшіктері, әкімшілік қоймалар, дізебесе зауыт өндіріп отырған тауар баршылық. Компания берген ақпаратқа сенсек, 2015 жылы 930 атаулы 100 мың дана өнім шығарған, нарықтағы бағасы 540 миллион теңге. Проекттерді, дизайндарды осы жерде сызып, сет арқылы станоктарға жіберіледі. Мына жерде жаңа қарап отсаңыз, қазіргі LED светильниктерін жасап атырмыз. Мына жер құрама өндіру бөлімі деп аталады екен. Басшысы бұл зауыттың жүрегі десті. Қай өнім қандай металдан, қандай формада болатын, ол қандай мақсатта пайдаланатыны осы бөлімде шешіледі. Мамандар спорт залдары мен әдетте далада орнатылатын 60 ваттық арнайы шамдардың кескінін келтіріп жатыр. Заводта өндіріске қажетті түрлі автоматты машина тұр. Мәселен, жапониялық мына қондырғы әрқилы формаларды судың және сымның көмегімен жасап береді. Әрде қазір қарасаңыз, жаңағы светодиодтың формасын жасап атыр кесіп, мына фрезерный станок. Сет арқылы жіберіледі, арғартай өзі кесіп, вырезать етеді ғой сол кезде. Ашқа болады, иә. Бұл үш координатный фрезерный станок. Судың құдіретін пайдаланатын машинаның тағы да біреуі. Қателігі жоққа жақын екен. Құрама өндіру бөлімінде құрастырылған өнімнің кескіні ортақ жүйемен автоматқа келіп түседі, ары қарай қондырғы өз жұмысын жасай береді. Басынан аяғына дейін бір затты жасап шығару үшін 3 аптадан 3 айға дейін уақыт қажет. Бұл пресс-форма. Мен қараңызшы, мынау мысалы не деп ойлайсыз? Мынау. Бір пластмасс үшін мынандай стиль қолданады. Кім ойлапты, шағын ғана бір бөлшекті жасау үшін оның да арнайы құйма қалыбы болатын. Әрқилы кескіндерді шығару үшін шикізаты да сай болуы шарт. Кәсіпорын басшылығы өнімге тек отандық шикізат пайдаланатынын айтты. Аңғарсаңыз, дәл сол темір, алюминий, шойын Теміртаудан ақ табылып тұр. Ал поликарбонатты түрлі химиялық қоспаларды шетелден алуға мәжбүрміз. Мына бір процесс балалық кезімізде жиі көретін дүниені ойға оралтты. Есіңізде болса, әр мереке сайын аналарымыз жаңғаққа ұқсас вафли печенье жасаушы еді.
Мына машина да солай. Ана жеріне шикізаты құйылады 42 секундта шамның мынандай сұлбасын алып береді. Кетірай, қазір шығады өзде. Жылы ғана шамның қақпағы да шықты. Күніне қондырға осындайлады, мыңдап жасайды. Жүрмаватта лет эпу прожектор жасау жатырмыз. Қазір бетіне жауылатын стеклосыны кигізу жатырмын. Жинақтау бөлімінің маманы Жанар Жақыпова зауытқа 2 жыл бұрын келіпті. Бітіргені тіл мамандығы болса да жаңа қызметті бірден игеріп кетеді. Мен бастан аяқ монтаж жасаймын, алдымен балластан подключениясын жасаймыз. Содан кейін бәрі оны прожекторға, яғни корпусқа салып, паять ететін процесс келеді. Оны біз бірінші леттарға паять етіп шығамыз, плюс-минусына жатып. Одан кейін проверка жасаймыз, дайын болған корпусқа. Әр бөлшегін орналастырып, оны жалға апартынша тексерген шамды өзге мамандар қайыра қарап шығады. Артық кемі болмас үшін. Бір байқағанымыз жинақтау бөлімінде отырған жұмысшылардың дені әйел затынан екен. Қыздар енді жұмысына тыйымды, жұмысына енді адастырмайтын шар, шатасып кетуге болмайды, бізге жанбайға деген сияқты. Өндіріс орнында жүріп аңғарған тағы да бір дүниеміз бар. Зауыт Алматы қаласының шетіндегі Жамбыл ауданы Қасымбек деген ауылда орналасқан. Осындағы 180 жұмысшының 90%-ы осы ауылдан екен. Кәсіпорынға қажетті жер учаскесін таңдағанда да осы бір фактор ескерілгенін айтты басшылығы. Я жұмысшылардың орташа жалақысы 60-80 мың теңге. Тек мына заманда екі қолға бір күрек таба алмай отырған бұқара үшін осының өзі табыс. Зауытта шығарылған мынандай шамның бүгінгі нарықтағы бағасы 32 мың. 120 ватттық дәл осындай шам Қытайда да шығарылады, бірақ оның бағасы 51 мың. Әйтсе де, отандастарымыздың арасында шетелдік өнімді таңдайтындар да баршылығы екен. Бұл ретте отандық өнімнің бір артықшылығы бар. Айта кетсек, мәселен, мына 4 бөліктің біреуі жанып кетсе, оны бөлшегін осы жерде тауып ала аласыздар. Міне, мынандай бөлшегі бар. Ал қытайлық өнімді мына шамның тұтасын ауыстыру керек. Вопрос, наверное, стоит в другом, что бар мәселе осында болып тұр. Өз елімізде шығарылған өнімді өзіміз білмейміз. Қанша ауру болса да айтуға тура келеді. Отандық тауарға сенімсіздеу қараймыз. Қазір біздің тауарлар Ресейде де, Орталық Азия елдерінде де бар, сатылып жатыр. Тек оған бізден басқа сенеді. Кім ренжіген дейміз. Доверяют и любят. Алатын кісілер бұл осы өзіміз сияқты қарапайым кісілер және үлкен құрылыстар алынатын. Бұлай енді арнайы бізге келіп, осында енді мемлекеттік өндіріс бар екен деп келген адам жоқ. Жарнама негізінде толығымен бар. Енді бүкіл жерде бір себеп бар ғой. Басқа мемлекеттен кіргізеді, мысалы, солар өтеді. Тонкостарын айтпай қояйын, енді оны бәрі біледі ғой, неге келген. Бірақ енді кішкене былай өзіміздің затқа намыскер болсақ, өзіміздің затты кішкене қолдаса, көтерсек, жақсы нәтижеге жетеміз деп ойлаймыз. Тапсырыстың шектеулі болғаннан бүгінде зауыт жартылай ғана жұмыс істеп тұр. Отандық өнімді сыртқы нарыққа шығару үшін құрылған Казнекс Инвест ұлттық агенттігі кәсіпорынның назынан хабардар. Тек бәрі де нарықтың заңына бағынады. Компания шығарған өнімнің сапасы жоғары, заманауи. Ең бастысы тұрмысқа қажетті тауарлар болғандықтан олардың өнімін былтырлары Әзербайжан, Тәжікстан мен Қырғызстанда таныстырдық. Өкілдіктері де ашылды. Бір айтары дағдарыс салқыны көптеген кәсіпорындарға тиіп жатыр. Бұл ретте экспортқа шыққан отандық кәсіпорындар да қарап отырған жоқ. Қызу жұмыс істеп жатыр. Ұлттық агенттіктің ақпаратына сүйенсек, соңғы 5 жылда экспорттық тауарлар көлемі ұлғайған. Мәселен, 2008 жылы сыртқы нарыққа шыққан тауар көлемі 2 миллиард ақш долларын құраса, 2014 жылғы көрсеткіш 4 миллиард доллар. Я сыртқа шығарылатын тауардың саны азайған, тек ақшалай құны сол қалпында қалған екен. Білікті экономистердің бір кеңесі бар. Егер елде өндіріс дамысын десеңіз, оған бар болғаны кедергі жасамау керек екен. Мемлекет басшысы да бәсекеге қабілетті бизнес құрылымдарына жол ашу керек деумен келеді. Кәсіпкерлікті тексеруге мораторийдің да ұзартылғаны осы себептен. Жаңа іс бастаған компаниялардың тасы өрге домалай берсін деп тілейік. Олар көркесе шапағаты бізге де тиер. Ұлыстың ұлы күні құтты болсын ағайын. Келесіде кездескенше сау саламатта.